Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, назарларыңызға теориялық механика бойынша 8-ші дәріс тақырыбы материалдық нүкте қозғалысының дифференциалдық теңдеулері. Дәрісте қарастыратын сұрақтар, механикалық жүйенің еркін қозғалысы, динамиканың негізгі есебі, динамиканың кері есебі, нүкте қозғалысының алғы шарттары, классикалық механиканың себептілік принципі. Массалары M1, MN нүктелерден тұратын механикалық жүйенің еркін қозғалысын қарастырайық. Механикалық жүйенің еркін қозғалысы деп, кез келген уақыт мезетінде осы жүйенің әрбір нүктесінің орнын ауыстыруын және олардың жылдамдықтарын анықтауға болатындай қозғалысты айтамыз. Басқаша айтқанда, еркін қозғалыс деп, жүйе қозғалысын декарттық санау жүйесіне қатысты қарастырғанда, кез келген уақыт мезетінде оның 3n координаттарын және 3n жылдамдық векторларының проекцияларын, яғни x, y, z, n бойынша және жылдамдық векторлар x нүкте, y нүкте, z нүкте, n бойынша анықтауға болатын қозғалысты айтамыз. Механикалық жүйенің еркін қозғалысын анықтау үшін, оның әрбір нүктесінің қозғалысын анықтайтын дифференциалдық теңдеуді Ньютонның екінші заңы бойынша бірінші өрнек түрінде жазамыз. Бұл өрнек алдыңғы дәрісте де жазылды. Ньютон заңдары тақырыбы бойынша, яғни мұнда Ньютонның екінші заңы бойынша күш қорытқы күштер ішкі және жүйенің ішкі күштері мен сыртқы күштерінің қосындысынан тұрады. Осы теңдеудің шешуіне талдау жасай келе динамиканың мынадай негізгі екі есебі бар екендігін байқауға болады. Динамиканың негізгі есебі динамиканың кері есебі. Динамиканың негізгі есебінде механикалық жүйеге әсер ететін ішкі күштер, сыртқы күштер және масса белгілі деп есептеп, осы жүйенің қозғалыс заңын табу керек. Радиус векторды да. Бұны табу үшін бірінші теңдеудің x, y, z осьтеріне проекцияларынан шығатын мынандай дифференциалдық теңдеулер жүйесін шешу керек. Яғни екінші өрнек түрінде берілген x, y, z проекциялар бойынша Ньютонның екінші заңы жазылған. Динамиканың кері есебінде жүйені құрайтын нүктенің массалары және олардың қозғалыс заңдары белгілі деп есептеп, осы жүйеге әсер ететін қорытқы күшті табу керек. Динамиканың бұл есебін нүктелердің радиус векторларынан уақыт бойынша екі рет туындалып, оны нүктелердің массаларына көбейту арқылы шешуге болады. Яғни F күшті табу үшін радиус вектордан екі рет туындалып, уақыт бойынша оны масса көбейту арқылы оңай табуға болады. Сонымен динамиканың кері есебін шешу үшін берілген радиус вектордан уақыт бойынша екі рет туындалу жеткілікті болды. Мұнда динамиканың негізгі есебін шешу қиынға соғады, өйткені екінші теңдеуден екі рет интеграл алуды қажет етеді. Сонымен динамиканың негізгі есебін шешу кезінде кездесетін кейбір қиыншылықтардың алдын алу үшін төмендегідей дербес есепті қарастырайық. Массасы M материалдық нүкте біртекті ауырлық күшінің әсерінен қозғалыста болсын деп есептейік. Суретте көрсетілген осы нүктенің қозғалыс заңын табайық. Егер декарттық санақ жүйесін мына суретте көрсетілгендей алсақ, онда осы нүктенің қозғалысын анықтайтын дифференциалдық теңдеулер екінші теңдеуге сәйкес төмендегідей жазылады. Яғни x бойынша проекциясы mx y нүкте бойынша 0-ге тең, my y нүкте бойынша туынды минус mg-ға тең, mz
екі нүкте бойынша туынды нөлге тең. Бұдан үдеудің x өсі бойынша проекциясы нөлі болатындығын, y өсі бойынша минус g-ға тең екендігін, яғни еркін түсу үдеудің кері мәніне z бойынша нөлге тең екендігін көреміз. Осыдан нүктенің қозғалыс заңының сол нүктенің массасына тәуелсіздігін көреміз. Осы теңдеуден уақыт бойынша интеграл алып, нүктенің қозғалыс заңын төмендегі үшінші өрнек түрінде анықтаймыз. Яғни мұндағы c1-ден c6-ға дейінгі интегралдау кезінде белгіленген тұрақты сандар. Осы теңдеуден нүкте қозғалысының траекториясы OX, OZ осьтеріне қатысты түзу сызықты, ал OY осьіне қатысты парабола екендігін байқауға болады. Яғни өрнектерден осы траекториясын көріп отырмыз. Сондықтан C1 мен C6 аралығындағы тұрақты сандарға әртүрлі мәндер бере отырып, біз бірнеше түзу сызықтардан және параболалардан қиылысқан әртүрлі қисықтарды аламыз. Ол қисықтар қарастырылып отырған нүктенің траекторияларын көрсетеді. Сонымен нүктеге қозғалыс тудыратын күш белгілі болса, ол сол нүктенің траекториясын дәл анықтауға жеткіліксіз. Жаңағы түзу сызықтар мен параболалардың қиылысуынан шығатын қисықтардың қайсысы нүктенің шын траекториясына сәйкес екендігін көрсету үшін нүкте қозғалысының алғы шарттарын білу керек. Нүкте қозғалысының алғы шарттары деп, бастапқы уақыт мезетіндегі нүктенің тұрған орнының координатысы мен сол нүктенің жылдамдық векторының координат осьтеріне проекцияларының шамасын білуіміз керек. Мысалы, қарастырылып отырған есепте x, y, z осьтері бойынша бастапқы 0-ге тең моменттері, нүкте бойынша x нүкте бойынша v0 косинус альфа, y осі бойынша жылдамдықтың проекциясы v0 синус альфа, z осі бойынша жылдамдық проекциясы 0-ге тең. Сонда осы алғы шарттарды пайдаланып, үшінші өрнектен C2 тең 0, C4 тең 0, C6 тең 0 екендігін, және C1 тең V0-ге, V0 косинус альфаға, C3 тең V синус альфаға, V0 синус альфа, C5 тең 0 екендігін көреміз. Сондықтан қозғалыс теңдеуін үшінші өрнекті былай жазамыз. X тең V0-ді көбейту косинус альфа, y-те минус g-ті квадрат бөлінген 2 плюс v0-ті синус альфа. Бұл нүкте қозғалысының теңдеуі болады. Осыдан уақытты жойсақ, нүкте қозғалысының траекториясын табамыз. Төмендегі формада. Сонымен нүкте қозғалысының алғы шарттары белгілі болса ғана, осы нүкте қозғалысын тудыратын күштің әсерінен сол нүктенің траекториясын дәл анықтауға болады. Енді динамиканың негізгі есебін шешуге көшейік. Егер бірінші теңдеулердің шешімі болатын болса, онда оны векторлық түрде 5-ші өрнек түрінде өрнектей аламыз. Яғни r дейтін R, T-дан және тұрақты сандардан 1 мен 6 аралығында тұрақты сандардың тәуелді функциясы ретінде қарастырамыз. Мұндағы C1 мен C6 N тұрақты сандар, олар мына алғы шарттардан анықталады. Яғни R I0-ден R I0-ге, V I-ден V I0-ге. Осы 5-ші өрнектен уақыт бойынша туындалып, жүйені құрайтын нүктелердің қозғалыс жылдамдықтарын анықтаймыз. Яғни бұл 6-шы өрнек түрінде берілді. Мұнда да жылдамдықтың функциясы уақыттан және C1 мен C6N аралығында тұрақты сандардың тәуелді болып тұр. 5-6-шы өрнектерге 5 штрих
алғышарттарды пайдаланып, былайша жазамыз. Яғни, RI, RI 0-ге тең, VI тең, VI 0-ге тең. Бұл 6N тұрақты сандарға қатысты 6N алгебралық дифференциалдық теңдеуді береді. Осы теңдеуді шешу арқылы C6N тұрақтыларды 7-ші өрнек түрінде анықтауға болады. Яғни F қандайда бір F функция түрінде алдық. FK ол радиус вектордың және жылдамдықтың радиус вектордың N 0 және жылдамдықтың N 0 функцияларынан тәуелді болып тұр. Мында K деп отырғанымыз, яғни бірден бастап 6N-ға дейінгі сандарды береді. Енді осы табылған тұрақты сандар мәнін 5-6 өрнектерге қойып, механикалық жүйені құрайтын нүктелердің орын ауыстыруын және олардың қозғалыс жылдамдықтарын 8-ші өрнек түрінде жазаламыз. Яғни мында әрі де отырғанымыз. Уақыттан және бастапқы R-дің бастапқы шарттарынан және V-ның жылдамдықтың бастапқы шарттарынан тәуелді функция болып тұр. V векторы да жылдамдық векторы да сол сияқты. Уақыттан және радиус вектордың және радиус векторының жылдамдық проекцияларынан бастапқы шарттарынан тәуелді функция түрінде жазылады. Динамиканың негізгі себін шешу жолдарын талдай отырып, төмендегідей қорытындылар жасауға болады. Кез келген уақыт мезетінде механикалық жүйенің еркін қозғалысын анықтау үшін оны құрайтын нүктелердің радиус векторларын және қозғалыс жылдамдықтарын анықтасақ жеткілікті. Егер механикалық жүйені құрайтын нүктелердің қозғалыс сандары бастапқы уақыт мезетінде белгілі болса, онда олардың келешекте кез келген уақыт мезетіндегі қозғалыс сандарын Ньютонның екінші заңы бойынша анықталатын дифференциалдық теңдеуді шешу арқылы табуға болады. Осыны классикалық механиканың себептілік принципі деп атайды.